Әнтүк, естің ба, біздің елде де андай ЛГБТ дейтіндер бар екен, прикинь. Андай не ма, модтерлар ма, талынбай қалған? А? Талынбай қалған пойды дейтін жерлер ма, пойды? Жоқ ей, ол ЛРТ ғой. Жоқ, ЛГБТ деген не ма андай? Қызбен қыз жүреді, жігітпен жігіт жүреді. Күтейін ақ тондарлар бар ма дейін? Е, сондайлар. Тауып та бер? Е, енді сондай болып тұр ғой енді. Тауап тігу болып қой. Қате. Олардікі қате ғой, е? Кім айтты? Сен осы вакцина салдырдың ба? Вакцина? Вакцина. Оны тадыға жоқпын. Неге салдырмайсың? Мен не істеймін оны тадыды? Ей, ертең жұмысқа алмай қояды сені ешқайда. Мен жұмыс жоқ қой, мен оны тада жұмыс істеуге болады дейді. Қалай өмір сүріп жүрсің енді? Пенсия аламын ғой. Не? Пенсия. Пенсия? Пенсия алатындай не, ауырасың ба не? Жоқ, кезінде вакцина алғанмын ғой. Содан отындай қалдым. Жалпы көзқарасың қалай енді? Көзқарасым ба? Көзқарасың деймін. Айттың ғой, көзқарасым енді. Көзқарас. Нұрбұқан бар ғой, Нұрбұқан. Иә. Тул дейді, интернетте тулатып жатады. Не деп? Талдырман да, талдырман да, талдырса да тап қалатын да. Каждому по факту рядом нужен человек, но бывает так, что... Осы күздің басты жобасы Қазақстан дауысы. Әнтүк. Ей, сен де Қазақстан дауысына қатысайын жатсың ба не? Молодец, қандай ән айтасың? Қандай ән айтасың? Білесің бе, әріптер дұрыс айта алмайсың ғой сен? Иә. Ат жөнін кім дегенсің не дейсің? Әнтүк па, Әнтүк деймін. Әнтүк, 5 миллион білесің ба? 5 миллион тігіп жатыр ғой, соны ұтсаң не істейсің? 5 миллион бере ма? Иә. Е, онда басқа өлең айтамын. А, басқа өлең айтасың ба? Қандай? Е. 5 миллион беріп жатса бар ғой, қазір андай заң шығып, а, не бар ғой білесің ба? Медицинада шаш қосып беретін. Ма, батыма тат қойып беремін. Иә. Қай жақтан алады ол таты? Саныңнан неден алады ғой? Саныңнан? Иә. Төменгі жақтан ба? Иә. Қойна. Е, зато ол жағын тап-таза болып жүреді, күшті емес пе? Иә, бірақ. Не істей береді? Төлтіре береді. Ей, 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 ей. Ей, не істеп тұрсың? Е, мынау алмайды, мына садақа шешу ғой. Бұныға ақша жетпей қалды. Ақша жетпей қалса не, басқа жерде алшы шеш. Мына қазір соттатамын сені, бар, милиция шақырамын қазір. Жұмыс жасайсың осында, короче. Отымен бе? Әйтпесе милицияға беремін. Сонда мен датап кетемін деймін ба? А? Датап кетемін. Неде? Тастап кетемін деймін ба деймін. Тастап кетемін дейсің бе? Жоқ, тастап кетемін деймін ба деймін. Кім тастап кетесің? Ой, мына тастап кетемін деймін ба деймін. Мынаны тастамайсың, мына кісі донер бар, соны тастайсың. Сол айттым ғой, тастап кетемін деймін ба деймін. Қайда тастайсың? Ой, анда тастап кетіп балдар, мә, кетіп не деп деп тұр. Не ал айтсаң? Мә, түнгі түнде мені. Түнде жүрмін? Я.